Ойын алаңынан келген қауіп Ақтауда 7 жасар бала ойын алаңының құрбаны бола жаздады. Екінші сынып оқушысы ауладағы биік айналмалы ойын қондырғысынан құлап бас миы жарақаттанған. Абырой болғанда бүлдіршін тәжірибелі дәрігерлердің арқасында аман қалды. Әріптесім толығырақ баяндайды. Жеті жасар Мырзагелдінің атасы Құлынтай Құрманғазиев қарашаның төртінде болған оқиғаны осылай қинала еске алды. Немересі күндізгі 11-лер шамасында ойын алаңында ойнап жүріп биіктен құлаған. Салдарынан есінен танып, балалар ауруханасынан бірақ шығады. Сразу операция кірісіп кетті. Содан балам айтыр, бір жағынан жаңаға Алланың есімі тілегім қалды. Екінші жағынан дәрігерлердің арқасында екі дәрігер. Кенже алып, Ербол мен жаңаға мына Кереману Казиевтің арқасымен айтыр, солар айтыр, жаны салып, бәрін салып айтыр деп, күннен күнге жайлап берді. Бір күні отырсам, күнде еңіріп отырмыз, оянған жоқ бала. Неше күннен кейін, 6 күннен кейін бе? Есігірді дегенде біздер де жалып бітесі, құлап қалдық қойды. Мен ана екі дәрігерге алғысым шексіз мұна. Осында дәрігерлер Маңғыстауда бола берсін. Мырзагелді бір айға жоқ балалар ауруханасында ем алып, білікті мамандардың қадағалауында болды. Сонымен ойнап жүріп, от басқан балаға нәтижесінде ауыр бас сүйек мидың жабық жарақаты деген диагноз қойылды. Яғни баланың сол жақ еңбек сүйегі сынып, миына қан ұйыған. Қазір балғының жағдайы біршама жақсарған, бірақ әлі де күтімді қажет етеді. Ал Құлынтай ағаны ойын алаңының қауіпсіздік мәселесі алаңдатады. Мына ойын алаңы бар ғой, де. Ананың топырақ, бір мәсіне топырақ таба алмай жатыр ма? Топырақ түсінсін. Жалғыз менің балам емес, талай балдар ойнайды мына жерде. Мына талай балдар ойнайды, талай трамбуға түседі мынадан. Ал ананы көрдің ғой, жаңа асты көкшемен үстіне шық, оған шықпа деп айта алмайсың, балдарды қарап отыра алмайсың ғой. Үстіне шығып кетеді, ананың үстіне шығып кетеді, өрмелеп отырады, бір бірін итеріп жібереді мысалы балдар. Баланың аты бала ғой. Расында да Ақтаудағы балалар ойын алаңдарының жағдайы сын көтермейді. Көбіне әткеншек сырғанақтар көк цементтің үстіне қондырылған, талай бала құлап жарақат алғаны анық. Мырзагелдінің жағдайында ол қарашадан бері сабақ оқуды тоқтатты. Себебі оған 6 айда ерекше күтім қажет, яғни бас миына артық салмақ түспеуі керек. Жұқпалы аурулардан сақ болып, дұрыс тамақтану ережесін сақтайды. Гүлайна Мерген, Амангелді Тұрахмет, Айна Ақпарат.